Мен сізге қазір ақша бойынша, яғни расчетты қалай жасаймыз клиенттермен, сол бойынша сіздерге қазір толықтай түсіндіріп өте кетейін. Ақша жабатын кезде міндетті түрде, мысалға Дина Актуреева, біз жаңа пробы ұрдық, осы заявканы. Егер де болған оплата жасайтын болсақ, егер бұл наличка төлеген болса, поступление кассу, егер де счетқа салатын болса, поступление на счет. Қараңыздар, поступление на счетты басамыз. Егер де бұл бізге 105 мың емес, 106 мың теңге егер де бізге ақша аударып жіберетін болса, негізі ондай қателіктер де арасында болады. Яғни Каспи Пэйға біз былай жасаймыз, қараңыздар. Қай счетқа салған міндетті түрде бірінші қараймыз. Каспи Пэй белгілейміз, аты жөні тұру керек. Статьясы оплата от покупателей, осылай тұру керек. Яғни ол кісі заказы 105 мың, ол кісі бірақ шатасып 106 мың теңге салып жіберді, яғни 1000 теңге артық салып жіберді. Біз ол кезде мына жақта редактирование дегенді басамыз, сөйтеміз да мына жерде добавить дегенді басамыз. Тағы да астына добавить етіледі. Осы жерге тағы да 1000 теңгені қосамыз. Яғни бұл кісінің заказының өзі 105 мың теңге, 1000 теңгесі артық отырып тұр ғой. Сол үшін мына заказына осы 106 мың теңгенің мына общий 106 мыңға ауысады. Мына заказына 105 мың теңгені аламыз да 1000 теңгесін пустой қоямыз. Яғни мына жерде ол кісінің заказ покупателя номері тұру керек. На предоплата деген жерде завсклад беретін расходтың номері тұру қажет негізі. Мына кісіге әлі расход берілген жоқ. Расход берілмегеннен кейін предоплата есебінде тұр. Расход берілсе, предоплата расходқа айналып кетеді. Жалпы осылай, егер де ол 106 мың теңге салып жіберетін болса, сумма деген жерге 106 мың теңгені жазасыздар да, заказ өзі 105 мың теңге болатын болса, 105 мың теңгені қалдырасыздар, және де 1000 теңгені предоплата есебінде отырғызып қоясыздар. Мынаны қараңыздар, провести закрытьті басамын. Провести закрыть басылғаннан кейін, мына расчет болды. Ал егер де бұған жаңадай 106 мың теңгені мынаны мысалға добавить етпей, егер де ол 106 мың теңге салды деп 106 мың теңгені осылай отырғызып қоятын болсақ, егер де біздің расчетымыз дұрыс болмай қалады. Қараңыздар, міне көрдіңіздер ма? Мына екі шарик болып кетеді. Яғни бұл жерде артық ақша тұр деген белгі мынау. Бұндай белгі болмау қажет. Тек осы белгіде болу керек ақша. Сондықтан біз 106 мың теңге салғанда жаңадай добавить етіп, қасына 1000 теңгені осы жаққа қарата жазып, артық ақшасын мына жерге 105 мың теңге заказына жазып қоюымыз қажет. Қараңыздар, мен Каспи Пэйға 106 мың теңгені отырғыздым. Менің жаңағы басып жатқан батырмам, мысалға қараңыздар, мына жерде Дина Актуреева дегенде мынау связанный документы. Яғни осы заказға қатысты связанный документтерді осы кнопка арқылы көре аламыз. Басамыз, қарасақ, заказ менен ақшасы бір-бірлеріне байланып тұр деген сөз. Заказы 105 мың, ал салған ақшасы фактически 106 мың теңге. Осы 106 мың теңгенің 1000 теңгесі предоплата, 105 мың теңгесімен біз полностью расчетпыз. Яғни біз бұл кісіге 1000 теңге қарызбыз. Біз оны келесі тапсырысында минусовать етіп беретін боламыз. Енді біз қарыз екенімізді қаяқтан көрсететінімді сіздерге бір көрсетіп жіберейін. Қараңыздар, Дина Актуреева. Егер де біз заказын алып жазып жатсақ, мысалға, мы должны 106 мың теңге деп тұр. Негізі мына жақта қараңыздар, заказ покупателей расход берілмеді. Расход берілмегеннен кейін біз общий 106 мың теңге қарыз болып тұрмыз. Егер де 105 мың теңгеге расход берілетін болса, мына жақта заказ покупателя новыйдан создать етіп жатқан кезде, мына жерге мы должны 1000 теңге деп шығып тұратын еді. Сондықтан ақшаға түскен кезде қандай тиынына болса да өте мұқият болу керек. Одан кейін сіздерге тағы да бір түсіндіре кететін нәрсе, мен қазір мынаның ақшасын алып тастаймын, сіздерге қазір скидка бойынша түсіндіретін боламын.
яғни Дина Ақтөреева бізден товар алып жатыр. Товар алып жатқан кезде, егерде ол клиент сіздерден наличка сатып алатын болса, наличка сатып алатын болса, біз 1% скидка беретін боламыз. Яғни заказды басында жазып жатқан кезде клиенттен уточнить етеміз, сізде наличка или Каспий деген сияқты. В основном клиенттер, бізде Шымкенттегі клиенттер в основном бізден наличкеге сатып алады. Сол кезде скидка ручной деген жерге 1%-ті басатын боламыз. Міне 1-ді басамыз, Enter'ді басамыз. Міне общий сумма 105 мың еді, 1%-і 1050 теңге оған скидка берді. Міне 103 950 теңге ол кісіден наличка алатын боламыз жалпы.